түсінігі сол енді ана хатте деген сосын қапыр деген бар. Енді Құранды енді қарап көп бізге беймәлім ұғымдар бар ғой. Мен соны сұрадым мен соны қалай деп. Сонда хат деген өзі хат деген ол қарасаң диван ғой. Диван? Иә. Өзің ғой диванда отырасыңдар дейді да. Біз ойлаймыз диванда отырады дегенге бір ана диванды беріп қояды. Ол адамның мына айналып келгенде Құранда болсын бәрі адам түсінігінің өзі мына мектеп не көрсетеді ғой бүйтіп жаңағы түп төрт бұрыш мынау неменен жаңағы белгілеп соныменен жаңағы иксменен белгілі есептер шығарады ғой иә бәрі сонда тұр ғой хатте деген сол енді сол ал диванда анау соның сосын да анау хаттен адамның сонда көрдіңіз ба биіктік сосын көлденең екеуі қатар жүру керек біз не істейміз анау соны енді мына биіктік пен мына менмендік деген не істейді біз өзімізді өзіміз биіктетіп қоямыз мен менікі дұрыс менікі жөн деп осылардың бәрі неден пайда болады мұқағали атамыз маған қайта не берді да өлең жаздырып жатыр да мақтан деген сосын мен онда не оны мақтан деген енді жазамын ғой деп жүргенмін сөйтсем барлық сол ана менмендік тәкәппарлық болсын қандай да болсын сол анау соның биіктігі екен ғой мақтан биіктік сонда сендер таулардан аса алмайсыңдар жерді төсе алмайсыңдар деген сол да сен болды жерді төсе алмайсың сен жерге келдің ал енді оны енді кеңдік ол анау сол жердің бойыменен сонда жердің бетін кезіңдер сендерді бұрында өздерің өткен нәсілдер жолға салмады деп ма деген сонда жол жүруің сапар шегу біз сол анау көлденеңбіз кеше барып қайттыңдар ғой бекет атаға барып қайттыңдар деп осылардың бәрі соған жатады енді осы хаттен неған енді сол анау адамның көңілін кеміту үшін ол сен қажыға болсаң деп соған қақпан құрып қойған ғой бәрібір көрдің ба ібілістің осы сондай жобасы кез келген мына қасиетті сондай ұғымдарды солардың бәрін дәл сол қалпында не атты бірақ амалдарын өзгертіп жіберген да сосын амалын өзгертіп жібергеннен кейін бүкіл масқап айтады амал деген дейді бұл ана иман келтіру бәрі сен дейді ол амал деген уәжіп дейді да өздері не білмейді не болатқанын енді қазіргі енді сол енді сендер аллаға серік қосыңдар зұлымдыққа түсесіңдер деген да ашықтан ашық дәлелін берген ғой кім аллаға серік қосады сол зұлымдыққа түседі бірақ ауыз сөз зұлымдыққа сендер зұлымдыққа түсесіңдер алланың қарғысына ұшырайсыңдар деген сосын енді осыны қаншама ел біліп ақылды есі бар адамдар түсінбей ма біз қазақ халқы қаншама ғасырлар бойы аруаққа табынып аруақ деп келетін ясауи өзі аштан ашып жазып кеткен ғой аруақ содан бері енді біз зұлымдыққа жоғалып кетер едік қой қайта біз жоғалмай қаншама сол сынақтар болды аштық болды соның бәрін аман қалып кеттік қызық емес пе сонда біз немен аман қалып келатырмыз сол аруаққа табынып аман қалып келатырмыз ал енді ал мақұл енді серік қоспасын енді осы енді осының бәрі бір мезетте қиямет мезгілі деген бір мезетте сұрау болады жердің бетінен сол заманға келді ана електен өткізді қайта қайта қателік жасады сөйтті бір мезетке келтірді мінекей ол қандай жаңағы бір кісіге аян келген екен судан өлесің деген сосын ал дереу көшіпті су жоқ жерге барып сондай шөлге барып сол жерге барып тұрған ғой бала шағасын жеткізіп иә судан қашық жерде тұрып сосын енді оған балдар айтты енді сіз енді болса да судан қашып жоламадыңыз енді біз өстік сіз енді сол неге барып қайтыңыз қажылыққа деп балдар жіберген ғой қажылыққа енді қажылыққа барады сол кезде ол мына кемемен міну керек түркия арқылы сол кезде кемеге мінеді міне қызыл теңізге сөйтсе дауыл болып қират сонда адамдардың бәрі кетуген кезде сол кезде түсінген екен да мен аста айтып отырмын ажалың судан болады деп мен соған келіп тұр енді ажалың судан сосын сұрайын ал раббым алла тағала мен ажалды маған ғана бердің ғой мына қалғандардың не жазығы бар деп сұрайды да өлсем мен өлейін да мынаның бәрі қырылатын болды деген кезде сол кезде дауыс келіп тұр сендерді 60 жыл бойы жинадым ғой 60 жыл сендерді жинадым деп міне
Сондықтан ол сендер қандай мықты қорғандарда болсаңдар, арттарыңа ажал жетеді деген сол ғой. Өлім жетеді бәрі. Сендер қандай мықты қорғанда болсаңдар да, саған бұйырған өлім жетеді. Енді осындай соғың бәрін бізді, біздің бәрін бұрын осындай бір қателіктерімізбенен, сондай мен енді қиямет мезгілінде кездесіп тұрмыз ғой. Мүмкіндік беріп тұр. Біз бұрынғы сол анда, бұрынғы бүлдірген істерімізден сұралмадымыз қазір. Соны қоса сұрап отырмыз. Енді бұрынғы сол енді сондай қиындықпенен өздерін осындай сол Аллаға құлшылықпен әйтеуір сынақтардан өткендерге Алла тағала жақсы тұрмыспен беріп қойды. Ол масхабтаған оның бәрі сол. Оның жақсы тұрмыс солар беріп қойды да. Бірақ оларға соның соңынан түсіп Аллаға серік қос деген емес қой. Көрдің бе қалай қазіргі қарасаң көп сондайлардың бәрі ешқандай түк еңбек етпей ақ біреуі бастық біреуіне әйтеуір сөзбен де күн көріп жүр ғой. Олардың бәрі сол сыйын алуға келгендер, Алла сол несібесін солар беріп қойды да. Бірақ оны түсініп жатқан жоқ қой. Байлар да сондай. Көп байлар да өзін өзі сондай айтады ғой енді ана. Ішті жеді, жемқорлықпен дейді да, ол Алла тағала солай бермесе, ол сен 100 жерден 100 жерден сен жемқор болып, парал сен байытпай саған жазбаса. Себебі мен өз басымнан көрдім. Сол енді сол дүниені жинаған байдың бірі мен болдым да. Сонда мен қарасам, үфиттің мен сүфитпен құрайды деген кез сонда түсіндім да. Үфитпен жинадым, сүфитпен құрылды. Қанша өз ақша жинап тұрды, сүйтті мынау сол кезде қайды ма? Игілік банк па сондай болды, сол арқылы кредит алдым да, бірден осы сүйтті, ол қоймады Алматыға. Ой, мына қазір смағылып деген керемет деген болады, сен соған ақшаңды саласа ертең деген көбейтіп аласың деп. Мен енді ана КамАЗбен зат алайын деп тұрғаным ғой, қоймады мен қасымда жүрмін. Соны салып жібердім. Ол кезде 450 мың деген көп ақша ғой. 450 мың екі КамАЗ заты кетті, сонымен бірге смағылыппен ол да кетті ғой 450 мың. 15 машинамен зорға алтылдым. Сонда соны кейіннен көремін ғой сонда. Солардың бәрі арасында әйтеуір сонымен үфитпен жинаған сол ақшалар ғой, үфитпен кетті. Оның сұрауы жоқ, осындай осындай өзім санам өткеннен кейін ана адал еңбекпен тапқан ғана берекетін береді екен да. Енді сол енді осындай жағдайға алып келіп біздің бәріміз сыналып жатырмыз. Қарап отырсаң енді Құранда тұр ғой, серік қосқандар зұлымдыққа түседі. Енді кім зұлымдыққа түсіп жатыр? Айда осы ата жолы неге серік қосты дейді. Енді серік қосқаннан зұлымдыққа түсіп осындай жамандық қосетін болсам, нөмір бірінші қазіргі осы қазақтан Бен Ладен серік қосушы мен ғой. Мен жамандыққа түсер едім ғой. Құдайға шүкір балдарды үйлендірдім. Ол үйлендіріп, ол Алланың соның берді нәсібін. Өздері отбасы болды, үй жоғы үй алды. Мен ешқайсына үй салып, біреуіне ғана ғана сол үй салып бердім, қалғандарының бәрі өздері үйлі болды. Өздері Құдай берді нәсіпті. Ағайын туғандар болсы бір сондай бір неге алауыздыққа түсіп өзара осындай бір не болып еді, тосқандық жоқ. Олардың бәрі қарасам кейіннен берекет келді. Бәрі берекеттеніп берді Алла тағала. Енді осының бәрі енді сонда енді осы серік қосушымын ғой енді мен. Оны түсінбей ма? Барлық нәрсе амалда көрініп тұр ғой қазір. Сол серік қосып жатқаннан кейін қирап жатыр қазір. Бүкіл ислам мына елдердің бәрі қирап жатыр. Қайсамын арабтың өзі қағбаны болсын деп олар жол таба алмайды. Өздері айтып біз қателестік деп отыр. Қателестік дегенде олар өзіміз серік қостық деген түсінбей тұр да. Енді серік қосу деген не ол? Мына серік қосу дегеннің өзі бізді серікпен жаратқан Алла ғана серіксіз. Ол Алла серіксіз. Оның жұбыда пар жоқ. Біз енді бана өмірге келгенде өзі серігімізбен өмірге келеміз. Жолдасым келді дейді ғой. Жолдасымызбен өмірге келеміз. Сол енді ол біз тәнді алсақ біздің жолдасымыз ол кетті айтадан сосын ғана қан қосып болмасын деп бұсақ үкіметін мән бар ғой. Неге қан қосыпын? Ана жолдасы келіп ертіп кетеді дейді да. Ана жолдасы не істейді сонымен болады деп. Қазақта тұр ғой енді. Енді сол Құранда айтып тұр. Сендер дейді бірден егер қатарларын тұрыңдар да қараңдар дейді. Жолдастарың жын емес дейді да. Тұр ғой Құранда. Ол жын емес дейді жолдастарың. Енді сен сол жолдасыңды, сен сол жолдасыңа қуат қосып, жолдасыңа жалғанбайтын болсаң,
Я қарайт деген болсам, онда сенің айтқан онда оларға шайтан жолдас қылам деген де. Жолдассыз біз ешқашан да өмір салмайды екенбіз де. Себебі бізге барлық сол хабарды жеткізуші тылсымнан бізге қолап тұрасың жолдасымыз бар. Мен енді оны кейіннен байқадым да енді оны осы алты жылына келіп байқадым. Мына өзіміздің бір не болды жаңағы. Жақсы кетеді, айтыр, қамшы ұстады, серік деген, менде болса, бұғалтыр болып жұмыс деген сол есеп. Сол ылғи түсінбей көресің, сол кетіп қалған серікті көремін деп жүремін де. Бұл серігін естимін де, қоямын мен. Бұл серігіміз қайта қайды. Ол кетерім кетті енді деп. Сөйтсем мен сөйтіп ата жолынан келіп осындай амалдар жасағаннан кейін, мен өзімнің серігім екен ғой қайтып келген. Қазір сонымен жүремін. Қайда барсам да өзім серігіммен. Яғни мен серігім бар. Жолдасың ба? Сенің жолдасың жоқ па? Енді айтады да, мен намаз оқиым да, ол кезде саған шайтан жолдас болады. Сен ой, ойдан сен не қыласың, қиялдан. Серігіңді, серігің, ой, қиял болады. Мінекей, соны шәкірім адамды арман деп, онда енді адамды арман болу керек. Соны Мұқалиевті жазып кеткен арман туралы. Ана арман жоқ адам, адам емес деді. Сондықтан бізде белгілі бір арманымыз болады. Сол енді сол арманымыз жолдасымызбен байланысты. Сол жолдасымыздың негізгі мақсаты арман сол. Сол екенін жалғап тұрушы біздің. Ол Інжілде де тұр. Адамның екі баласы болып еді дейді. Адамның екі баласы болып. Біреуі кетті дейді, еншісін алып дейді. Сол ғой еншісі, еншісін алып кетті. Ол әбден қаңғым жүріп, бір күні барып, есіне түсті әкесі. Сосын барып сол, ғойлады дейді, әкесіне қайтып көріп дейді. Сол енді біздің көзім сол тұрға адамның екі баласы болды. Біздің сонда оны Құранда айтып тұр, сендердің алдарынан, арттарынан күзетші қоямын. Алдарынан, арттарынан күзетші қоямын деген. Көрсеңдер пайда сөзінде, көрмесеңдер зиянды дейді. Сол енді артымыздан еретін біздің жолдасымыз бар. Жолдасымыз үнемі артымыздан еретті жүреді да. Енді сол жолдасын қазақтың киесі дейді да. Ол көрінеді ғой. Сонда Жамбыл атамыздың жолдасы жолбарыс болған. Солай ғой. Ана Ақжолтай батыр дейді, Қызылордада бар Жаназар батыр. Жаназар батырменен солан кезінде кімменен Наурызбай Кенесарының інісі құрдас болған ғой бірін-бірін. Олар енді батырлар бірін-бірінен ана үстем болу керек, сондай бір нелер бар ғой, өздері ойнайды. Сөйтіп жүріп екеуі кездесуге шақырған ғой бір-бірімізді, жекпе-жекке шығамыз деп. Сөйтсе анау көріпті, теріс айналып кетті. Соған сұраған ғой неге деп. Ол ана Жаназар батырдың несі бар екен, жолдас киесі. Менің ана нем көріпті, атым астына тығылып, сүйіп жіберді деп, атым сүйіп жіберді қорыққанынан деп. Оны болмайды екен деп. Сөйтіп аң жүріп ұйықтап жатқан кезде барып байлап алған ғой. Мені сен жеңді мен деп. Осындай сонда әр адам ол қазақта тұр ғой, Құранда тұр. Сол артымызда не біздің ер жүреді да. Ол бірақ сен ол адам бейнесінде болмайды, ол қуат бейнесінде болады. Ол қуат сенің қарай. Сонда егер де сен сол жолдасыңа жалған алмайтын болсаң, сен жолдасың саған ермейтін болса, сен жолдасыңа азық бермейтін болсаң, онда саған шайтан ереді міндетті түрде. Міне осылай-осылай сөйте-сөйте соның адам бейнесіне айналуға біз өзіміз қызмет жасайды екеніміз Құран арқылы. Бәрі Құран арқылы екен де. Енді қазіргі масқаршылар айтады, біз бір Аллаға дейді де бірден тікелей жолдас. Енді сен сонда жолдасың деген соның өзің әр уағың ғой. Әр уағысыз дейді. Біз тікелей дейді ешқандай, біз Аллаға сондай тікелей біз жеткіземіз дейді да. Ол мақұл енді оғанда келсек, енді сол олардың оқығаны арабтар неге сол тікелей енді шығалмай атыр да. Тұр ғой енді, ол Меккені осындай осы оғанын алып көнді, исламның орталығы отыр ғой енді. Неге қирап атыр, неге суға кетіп атыр, неге біріншілік кетісіп атыр. Ал енді қазақтағы аз ғана біз топтың арқасында қазақта қазір қазақ елінде оны әлем байқап отыр. Қазақ елінде тыныштық. Бұл тыныштықты
Bizim aramızda ana bol atkan davlar, onu koldan jasap atır. Sol ekstremizm ve terörizm bölümü koldan jasap atır. Sebep olar, maskapta bağı atır. Ya maskaplar men bizmen tikeli sөйлестірмейді. Олар дөңгелек столға шығармайды. Ел өнесінің талымы ақпараттық түрде олардікі дұрыс та, біздікі бұрыс. Ақпараттың деп, мысалы мен көп жерлерде, мысалы біздің тіптен анау кітабымыздың өзінде бұғаттап қойған шығып, сол қалып оқитын болса, оған шыға алмайды да. А біз өзіміз көрсек, өзіміз кіре береміз. Басқалар жол, ана сервилер жауап қойсаңда. Соны қайта-қайта енді ауыстырып, басқа шетелдің серверіне деп отыр. А біз енді ол өзіміз оқуымыз керек қой, шығармашылық қой. Соның өзін жауап отыр енді. Бұнда не? А, бұл серік қоспаудың бір ақ нәрсесі бар нәрсені жұпсыз егер не қалатын болсаң, сен серік қосасың. Серік қоясың, аяттың да серігі болады, басқаның да, оның да. Соның бәрін енді, соның бәрін жұпсыз қалатын болсаң, Алланың түсірген нәрсесінің бәрін серігі бар. Мінекі өзің сипаты Алланың. Серігі бар. Мысалы, бізде тұрған менің де серігі бар. Ал айтамыз оны меніме, менікінің мағынасы екі деген. Оның да серігі бар. Барлық нәрсені серік қылып жаратқанда, тек Алла ғана серіксіз. Енді, осыны қарап отырса енді, олар айтады енді, осы жұптық нені, біз сақтауымыз керек. Барлық нәрсенің, мысалы, күн екеу, жұппен жаратқан, біз оны білмейміз бірақ. Айда екеу жұмымен бар. Жердіңді жақында көрсетеді, жұбы тұр оның. Оны жердің серігі ай дейді ғой. Тұр ғой оның. Тұр ғой жердің серігі емес пе енді ай. Осындай бар нәрседе серігі бар. Сондықтан біз міндетті түрде сол серігіміз алқыры аман болуымыз керек. Да? Серігімізбен бірге жүруіміз керек. Енді соған кейін енді қарап отырсам, әйел мен еркекті жұп қылып жаратқан. Еркексіз әйелдің, әйелсіз еркексіз күні жоқ. Енді ол мен адаммын дейтін болсам, сен әйелмен ғана адам боласың. Әйел өзін мен енді адаммын дейтін болса, ол күйеумен еркекпен ғана адам болады. Болмаса жарты. Сондықтан жалғыздық Аллаға құдай ғана жаратқан дейді. Солай ғой, бәрін солай ғып жаратқан. Енді олармен бірге тағы үшінші серігі бар. Оны орыстарда мужина адна сатана дейді да. Неге сөйтіп айтады? Я болмаса айтады мужина два пара сапога дейді ма сөйтеді ғой? Иә, неге сөйтіп айтады? Осылардың бәрі ғылым ғой тұрған. Енді егерде масхаб өздерін не қылатын болса, енді айтатын болса, біз енді тек қана біз тура жолдықтар тұрмызда, ол мүмкін емес. Тура жолдың өзінде Алла тағала жаратқанда жолдың өзінде. Көк пен жер. Жерде жеті қабат, көкте жеті қабат аспан. Осыны айтады соны жалған. Яғни 14. 14 пен ғана жалғанасың да, 14 жердің саны, 14 желдің саны, 14 Ибрайым жолының саны мінекей. Бәрі 14 пен енді. Ал жарайды енді, айтады енді осы дін дегенді ұғымды. Дінде осы мына қарап отырсам, әйел мен еркек сияқты. Сенім мен иман екеу бірін-бірінсіз мүлдем мүмкін емес. Сен сенімді иманын сенімділеп отырды мінекі олардың. Осы мінекі. Осы енді алып тұрғанда ол рухани алаңды аздыру емес па? Егер де сенің сол иманыңды қорғаушы сенімің болмаса, сен иманыңды тауысып аласың, жоғалтып аласың бәрін. Сенімің соған лайық болу керек бір-біріне. Ол да әйел мен еркек сияқты. Иман бөлек, сенім бөлек. Екеуі екі түрлі қуат. Сосын енді әр қарай не қалатынымызды, енді жан менен ақыл екеуі егіз. Сенің ақылың болса, жаның бар, егерде. Ақылың құқы болса, сонда жаның да жоқ, мінекі осылай. Жан егіз, осындай. Ақыл менен бір өтінеді, әйел мен еркек сияқты. Осылардың бәрін Алла тағала жоқ қылып жаратып қойғанда, енді дін дейтін болсам, ділсіз дін жоқ. Діл деген енді не? Әрбір ұлттың ділі бар, қараптың өзінің ділі бар, саны бар, орыстың ділі бар, неміс, кәріс, бәрінің өзінің ділі бар. Сен дініңді меңгермесең, дін саған қиянат болады, дін саған апиын болады, дін саған зұлымдық болады. Себебі сен оны
Дел тұрғыстан түсінің керек. Енді бұлар айтады, біз арабтың ділмен дейді, Құранды арабша оқып, арабтың ділмен біз дінді түсіндіреміз дейді. Мінекей, экстремизмді күресі. Адамды рухани тұрда осындай не қазақ 30 жыл бойы қазір осылай қылып. Неше жыл өтті қазір мен оны? Осылай алдап келе жатыр, қақпанға түсіріп. Діл жоқ. Масхабта діл жоқ. Сол енді қарап отырсаң, ана отырған экстремизм неғынды, кеше біз соттарға сен дінді айттыңдар деп. Олар ділдің некенін білмейді тұрға, біз ділді айтып жүрміз. Олар айтады, сендер енді дінді айтыңдар, оған біз рұқсат беруіміз керек дейді. А, көрдің ба оны? Қалай сонда? Енді өздерінде жоқ ділді, сендер айттыңдар деген осында қолдау. Бұның бәрі енді қазір бір қарапайым, бір не болмай, ертең бұл масқара болады. Бірінші, Тоқаев әлімбетіне қаралмайтын жағдайға жетті қазір. Мен соны қайта айтайын да. Ертең ана отырған сол экстремизм деген жас балдардың бәрі мінекей қазір мына жастарға апатқа осындай бәрі ана айтын аруақты қол шерік серт дегендердің бәріне үкім түсті. Енді жол апаты көбейді. Жастардың өлімі көбейді. Көшеге енді шықпаңдар, бәрін енді жол садақасын төлеңдер. Мүмкіндік беріп айтып отыр. Бірақ ол не ол? Бұл деген атау жол деген секта де осының бәрі не ол? Неге? Сонда олар көбірек өлу керек, көбірек қырылу керек. Соған қызмет жасап жатыр. Қазақты қазір көбірек қыруға осы экстремизм, терроризм, масқа діністер қызмет жасап жатыр аштан ашық. Біздің ақпараттарымыз жауып отыр да. Олар ана өздерінің өтіріктерін шығарады, бірақ халық қабылдамайды қазір көп жерлерде шығып қалды бұны. Себебі тыңдамай қойды да енді болды. Себебі оған Алла тағала сынақ салып жіберді. Біз бенен Егордаға тәңіршілдер шықты, небірлер шықты, ал қарасаң солар сынақ болып жатыр енді, солай сынақталып қойды да. Ана сүйтсай дейді, басқа дейді, ана тәңірші соны өмірге, ана реинкарнацияның қаны не қой, енді соларға әлі келмеді өткені, соған қара лап қойып қойып кетті бәрі. Әр қарасаң жаңағы не дейді, ақсарбаз дейді ма осы дейді. Иә, сондай шығып жатыр да. Енді бұлар енді олар көбейіп жүреді, көбейіп жүреді. Бұларға қарсы тұра алмайды. Қарсы тұра алмайды, иә. А бұған не ол? Бұған тек қана ата жол. Бізге ол қауіпті емес. Оларға қауіпті енді. Мінекей, оларға қауіпті, бізге қауіпті емес. Бізге өзіміз осы қалыпты ұстайтын болсақ, ең ішіндегі әлемдегі ештемеден қорықпайтын қауіпті емес, тек осымыз ата жол ғана. Болды. Бірақ енді біздің арамыздың өзінде арамызда қазір сол атқа тартушылар бар. Арамыздың ішімізде осыны пайдаланушылар бар. Сол неге деген сұрақтар туындап жатыр да. Осының өзі біз қанша уақыттан бері айтып келе жатырмыз енді. Ана оп, иба деген, оба деген, оп деген өзі оның бәрі қазақтың негізі сақтың тілі ғой. Қазір айтып жатыр, мына орыста сөз жоқ. Олар бәрі айналып келгенде сақтың тілі олар сөйлеп жүрген деп. Орыстардың өзі мойындап жатыр ғой. Бізде тіл болған дейміз, бәрін қарап отырсаң, барлығы қазақтың тілі болып шығып отыр да, сөзі болып тұр ғой, ұғым. Енді оп, еден бізде екі буынды алфавит болған, екі үн болған, соны белгілейтін, жалғанатын енді, мысалы Құранның жеті үні болатын болса, оп, еп арқылы біз сол енді анау дикке жалғанамыз. Сол қалған екі үнге. Енді осыны, осыдан кезінде түсті ғой, сендер ана бұны немесінен қақыра, шоқыра деген жынға жалғанып кетеді, балдарға қауіпті деді да. Дәл осындай жағдай кеше енді өзіміз арамыздан шықты. Маған енді айтып отырды, ана Аманбайдың қызы осындай ауырды, мида не болды. Мен әнімде осындай жағдай болған. Сөйтіп өмірден өтті әрмеден. Бұл кезде ата жол деген жоқ қой өмгелді. Біз білмедік. Сонан сол отадан, ота жасап қаяқ сол өмірден кетті. Енді оны біз білмедік, оны қандай не болған, не деймін оны. Сонын шешемді кейіннен осы ауырып, осы рак болды айтып, осылардың бәрін арпалыс болып кетті, сөйтсе оның бәрі айналып келген сол қасиеттің қыспағы екен ғой. Енді сол қасиеттің қыспағы қарап отырсаң, анау Айгерім маған келіп тұр, Айгерім Кәрібай деген. Мен ана жолып кетті, міне енді. Көрдің бе, өзіміз арамызда жүріп, сол енді өзіміздің арамызда жүріп, себебі мінеге. Бұны қазір алдын ала біз айтпасақ айтады да, аңдып отыр ғой. Ана Аманбайды ана сөйтті ғой енді. Неге құтқармадыңдар деген болады да? Неге құтқарылмады деген? Сондықтан неге ол қазіргі мына балдарға, қыздарға тіл әзірлігі соншама айтқызғын түзету мүмкін емес. Сонда сол қарапайым ғана сол атын Айгерім Кәрібай дегеннің өзі ол қарғыс қой. Қарғысқа жалғанып тұр ғой. Кәрібай ақсақал оған лайық емес қой бұл. Әйел адам қосып алып ататтырып сүйіктендірме дейді да. Соны белгі беріп тұр ғой енді біздің арамызда жүр. Соны енді оған кімнің
есі келмесе, ол өзінен болып тұр, қасиетін қыспаған. Яғни жайбарақат, осылай жүре береміз, айтып, андасында қамшымыз ұстап, осы жүрсем, солан болып тұр да. Оны айтып отқан сен, бәрін бастарында да ертең осындай, қыса бастаған кезде, бәрін біздің арамыздағы боғымыз шыға бастайды. Себебі нұр келген сайын, соған арамыздағы отбасымыздан болсын, ең мысалы соған лайық болмайтындар шыға бастайды, ауыра бастайды. А оның бәрін енді барып, ана жүр екен, ана қонысбай жүр, неге оның ана баласы ауырды? Ана қонысбай деп айта алмайсың, себебі неге? Сен қазір айтқанмен қойш дейді. Мен өз балдарымды сол. Оның бірақ нәрсе жаған, сол жеңілдігін берсін деп, кімге сол әр отбасынан қазір сендер бір-бір айтқанында осы сайланған депутаттар ғой. Тылсымнан. Әр қайсың сол қалай да өзіңнің қауымыңды құтқаруға тырысу керек. Ол міндетті түрде. Мен өзім осын сездім, осыдан кейін мен балдарыма қауіп төнеді деп, сонан кейін барып мен бәрін тастап кемшілігім, кедейшілігім болсын деп. Сосын кәдімгі, тіптен кәдім, неше жыл болды қазір, 6 жылдан асты ғой енді. 7 жылға келді. Мен әлі көрген жоқпын балдарымды ешқайсында. Ал бірақ онан мен ұтылған жоқпын ғой. Егер де мен солардың айтқанымен соның араларында жүрсем, талайынан кететін еді да. Есесіне әйтеуір, Құдайға шүкір, аман, ағайын тұрғана өткенде әйтеуір, рықырбандық шалдырды ол, кім екенін білмеймін. Мінекей осы, ол себебі сенің ісіңе қарай, міндетті түрде аман алып қалады. Сенің амалыңа қарай, Алла Тағала жеңілдік береді. Күні бірін айтады, құрбандық шал, мынандай бар деп, жаманшылықты мінекей, сонда біз ең бірінші сол, мына жаманшылықты кетірумен айналысуымыз керек, өз басымыздан. Өз басымыздан жаманшылық кетірумен сен енді, жұрттың бәрі мен сені жолға салам, мені күдірісі деген оның бір ақымақтықта. Саған өзің білгеніңді сен, өзіңен төменге қарап ақыл айтты. Біз не істейміз, өзімізден жоғары қарап айтамыз ғой. Қазір осында енді арамызда көбейеді. Көбейе береді, себебі нұр көбейді. Оны азайтуға болар еді, егер де осы халықты, мынау шынымен бізге керек жоқ, бір үй салып берді, я бір арнаулы бір статус берді деп жоқпыз. Бізге бірақ нәрсе бар, біздің сол ақпараттық түрде, ана өтірік айтып, мына сонымен ел билік заңменен күрестіргенін тоқтату керек та. Сонан қорқып отырды заңын, көбісі соны меңгерейін десе, арасы ана, бұл ана сектаға кіріп кетті деп, аңдып отыр, кіні бұл аңдысып қойған барлық жерде. Бұл әбілістің жобасы ғой, қалай да қазақты көгертпеу керек. Енді ана отырған мәңгі ғалымын дейді сонда, сен ана дейді, дін деген сөзді айтып қойдың дейді, не деген масқара мынау? Дін деген сөздің жұбы бар ғой. Жұбы дін. Оның тағы жұбы бар, солай кете береді. Үшінші екеуінің ұғымы бар тағы. Ама қазіргі осы мына масхабтың мәңгүттігіне кеше біз кеңес үкіметінің кезінде дін болды. Кеңес үкіметінде дін болды. Ол қандай дін болды? Біз қалай үйретті? Оқындар ма мектепте ол? Біз қыдырет, адамды не? Енді ана маймылдан жаратты деп не қаншар енді? Біз бірақ адамнан маймыл шыққаны ол дәлелденді ғой енді? Табиғат жаратты деп дейді. Құранда тұр ғой ислам деген. Исламды жаратысын, баста исламды жаратылысқа түсірдім деген. Яғни сол кез исламды біз дәріптедік та, біз ислам деген жаратылыс қой енді. Табиғат. Табиғат бізді жаратшында ғой, біз табиғаттан жаралымыз ғой. Айналып келген. Алланың енді тек оны айтқызған жоқ, Алланың нұрымен деп. Бірақ біз табиғат жаратты деп сол. Біз табиғатқа табындық қой енді. Алланың бүкіл жаратылыс мүлкіне. Солай біз өмір сүрдік. Сонан осыны азған жоқпыз. Ал енді қазір айтты, болды бір Аллаға дейді да, осының бәрін табиғаттан да, басқадан да, бүкіл ғылымнан да ажыратты, мешіт деген енді дін болып шыға келді. Міне осы ең зұлымдық осы. Енді сона бүкіл әлемді құтқаратын қажыға барғанда енді қаяқта сол қажылар. Неге арабтар құтқармайды? Ал бұны бұрын бәрі түсінбейді. Түсінбейтін себебі сол жүрек мөрленіп қалған. Бұны енді Құдай түсіндіреді. Құдай түсіндіреді, бірақ соған біз дайын болуымыз керек енді. Мүмкіндігінше сол жеңілдігін берсін деп Құдай түсіндіреді. Біреудің ертең басы кетеді, біреудің басқасы кетеді. Біреудің басы бәрі ертең алар осы қазір керемет мен сендерді мен анау дінді үйретемін деп отқандардың өзі
ертең еңбектеп тұрып өздері іздейтін болады. Бізде соған келді. Араб қазір тығырыққа тірелді. Уақыт берді. Ертең қайтадан қирайды. Аманды бір күн су басып кетеді. Қазақтан жер сұрайтын болады мінекей. Осыған кел жатыр да. Қазір ғана болдың, ертең осындай жағдай бар әлемде. Қирайды әлем түгел. 2,5 миллиард адам қысқарады. Неше түрлі ауру пайда болады. Сол аурулардан жазыла алмай, ертең кел. Сол бізді соттап қодалап жүргендер өздері тағылып зираттап болмасын деп мұқтаж болады. Сол. Оған келдіріп тұр. Сол қазір аман қалсын деп айтқанға олар енді ана тістерін ақситып отыр да. Бұл неге айта береді деп. Бұл жерде сен дін халыққа қызмет істемейтін болса, жамандықты кетіруге оған қызмет жасамайтын болса, жақсылықты көбейтуге ол дін емес. Құрашын сендер алып мынау қияли деген сол ана ой жүру деген қиял. Ойға шоқыну, яғни ойды тәңір қылып алу. Ой тән сол ойды қазір күн өткенде бүкіл масхабтың барын айтқанда ол тәңір ойлары. Айтады сен дейді намаз оқысаң болды, ораза ұстасаң роял деген жәннаттың есігінен кіріп кетесің, намаз оқысаң болды, сенің күнәң бәрі кешіріліп кетеді, бірден шайылып кетеді. Олсын сен ана мешітке барып оқысаң тіптен не қылады дейді да. Осының бәрі ол ой жору ғой, яғни бойды тәңір қылу ғой. Сосын және өздері біледі, өздерінің дұғасы қабыл болмайтынын, өздерінің осындай сосын мына аятты жаттап алсаң, осы пәлен айтсаң, сен бақытты болып кетесің, сен бай болдың. Бірде бір адам жоқты соның бай болып бақытты болған. Осын ой жору ғой ұлым. Сөйтеді де енді олар өздерінің сол әлсіздігін біледі де, соған кінімі соған бақылап соларын не болады. Олар соларын деп бір сәл бірдеңе болатын болса болды ғой талай. Анау қолын намазда қолын шошайтты деп 50 мың ба 150 мың да айыппұл 125 мыңнан айыпты. Маңғыстауда тіптен намазда қол шошайтқан үшін камераға қатысып соларды қудалап соттады. Әрбір намазда соған артық сөз айтқан үшін соларды алып вахаб бұлтта не деді айтып сөйтіп қудалады. Бұндай дін болмайды ондай. Дін дегенде еркіндік болу керек қой. Сол намазда әмин деген үшін 125 мыңда айтты. Әмин деп айтты деп. Ана имам бұл оқытырған сонда сол қалай оны тәңір қылып алған да бәрін. Сонда сен әмин демесең, әмин десең онда сені Алла тағала көрдің ба қабыл қылмай қояды. Әмин десең ол кезде қабыл қылады деген. Ол тұр ғой бұл. Мұса пайғамбарға айтқан ғой енді. Алла тағала сен маған мен үшін не істеп жатсың деген да. Мен үшін деген сен өзіңде тұрған құдайлық сипатқа айтқанда. Мен үшін не істеп жатсың деп. Мен сен үшін сол намаз оқып жүрмін деп. Жоқ ол өзің үшін деген. Мен үшін емес деген. Ораза ұстап жүрмін деп. Ол да өзің үшін деген. Садақа бердің ол да өзің үшін деген да. Көрдің ба? Ол да өзің үшін деген. Сосын ақырында сасқан енді. Не істейін сонда Алла тағала. Altyazı M.K.